Сәлем. Сәлем, қалайсыңдар? Что, запись кетті ма? Иә, кетті. Так, менің есімім Заңғар. Жаңа қосылған сіздер экраны көрген адам ол Аружан. Сосын тағы екі адам бар. Олар өздері таныс. Иә, өздері. Баршаңа сәлем, менің есімім Мадина. Мен факт айтайын ба, айтпай қояйын ба? Мен негізі аниме көремін. Так, бәріне сәлем. Так, менің атым Еспол. Так, мен дорама қарағанды жақсы көремін. Және қытайша сөйлегенді және тілдер үйренгенді ұнайды. Бопты. Біз қазір шығармашылық емтихан туралы сөйлесеміз. Нақтырақ айтқанда журналистика мамандығына түсер кезде тапсыратын шығармашылық емтихан туралы. Алдағы бірнеше видеолардың сериясы сол тақырыпқа арналады. Шығармашылық емтиханға, яғни журналистика деген қандай мамандық, оны қалай таңдау керек, университетті қалай таңдау керек, нені ескеру керек, қалай дайындалу керек, және қандай бір лайфхактар бар ма деген сияқты. Бірақ бізде бүгін ерекше формат, оны қазір сол форматтың спонсор айтып береді. Бүгін негізі біз бұл файнал жұмысымыз болғандықтан, және де біздің топтың әр мүшесі әр қалада болғандықтан, мысалы Мадина Қызылордада, Заңғар бізде Аралда, Еспол Ақтөбеде, мен Алматыдамын. Және де ал топтық жұмыс бір. Сондықтан біз осылай жаңа форматпен түсіреміз деп шештік. Бұл скрин лайв формат. Енді болмаса да ұқсаппақ деп соған ұқсайтындай қылып жасап жатырмыз. Барынша қызық болсын деп, барынша креативті болсын деп, сол ойымыздағыдай шығады деп ойлаймыз. Және де бұл жерде біз басынан келіскен нәрсе ешқандай актерлік шеберлік керек емес, жай ғана как есть, иә, жүргізе береміз. Армен базар. Да, все трушно. Бізді қазір жай ғана ноутбуктың запись экранасын қосып жасағанымыздың өзі де сол бір жаңа формат қызық болсын деп жақсы. Енді басынан біз видеоларды жаңа нәрсе айтпаймыз негізі. Интернетте не бар? Журналист, жалпы бүгінгі тақырып ол журналист деген кім? Біз үшін, мысалы, журналистикаға түсетін кезде журналист деген ол мүлде бөлек адам етін басқаша. Бірақ журналистика мамандығында 3 жыл бойы оқып, біздің жаңағыдай ой өрісіміз кеңейіп, басқаша ойлайтын болдық. Яғни біз журналист деген мамандықтың атына жаңа, қалай айтса болады, басқа қырынан жауапкершілік алдық. Басқа қырынан қарадық. Сондықтан қазір енді біз ютубтан топта тұрған видеоларды ашамыз, жай ғана журналист деген кім деп жазып, сол топта тұрған видеоларда мүмкін қандай да бір таптаурындар болса, мүмкін яғни шындық болса да, біз соның барлығын айтып, талдап, дұрыс немесе бұрыс екенін айтамыз. Жақсы, бірақ бірінші өзіміз туралы айтып кетейік, бір 2 минуттан. Кім, не үшін журналист болғымыз келді, не істеп жүрміз деген сияқты. Мадина, бастайсың ба? Жалпы басында журналист деген бізге кішкентай кезден бастап телевизордан көрген кезде кім болғым келеді дегенде журналист дейтін едік қой. Бізге ол бір теледидарда көрінген, бір андай не болып көрінді ғой біз үшін. Мен знаменитость бола, мені бәрі көреді деген сияқты. Кішкентай кезінде ой қалыптасты да. Менде де сондай басында ой қалыптасқан еді. Мен барып қазір теледидарда бір күшті ведущий боламын деген сияқты. Мен сөйтіп журналистика мамандығын таңдаған едім. Негізі басында ой болатын, түгін журналистиканы ведущий болады деген сияқты ше. Ал оказывается, біз универге түскелі белі журналистика неше түрлі қыр-сырын біліп, оның неше түрлі салалары бар екенін түсіне отыра, ведущийді артқа қарай шегіндіріп, қазір басқа журналистиканың несін ашып жаттық та, аспектыларын. И вот, негізі басында сөйтіп ведущий боламын деп журналист болғым келген, қазір енді басқа себептермен журналист болғым келіп жүр. Негізі медиа дизайнер болып, болашақта құдай қаласа сондай пландар бар. Супер. Реакцияларды көріп қойдым, күлген. Мазақтанамын да ертең.
бізде Еспол Қытайдан келген, журналистік іргетасы Қытайда қаланған десем. Андай негізі Қытайда ең жаңағы иероглифтерді меңгерген сол газетте істейтін кісілер ма? Андай айтушы едім ғой, типа, ойбай, газетте істеу үшін осынша мың символ білу керек деп. Соның бәрін жаттап келген кісі, короче. Жаттап келіп Қазақстанға келіп оқып жатыр енді. Еспол, соны айтып кетші, неге сен именно Қытайға, журналистикаға түскің келді? Вот, мен вообще журналистикаға түсуімнің өзі бір қызық жағдай болды. Өмірмен журналист боламын деп ойламаған адаммын. Шыны керек, шыны керек, серьезно айттым. Бәріміз сөйтіп ойламағанбыз ғой, бірақ журналистикада оқып жатыр. Сол 7-ші сыныпқа дейін мен вообще жүргілерде мен врач боламын, типа пластический хирург боламын, вообще жүректің хирургы боламын деп ойлаған, армандағым соған. Сосын Кореяға барып оқуға түссем, 9-дан кейін бітіріп. Ол жақта Кореяда 10-шы, 11-шы, 12-ші сынып керек қой. Сол жақта кәріс тілінде үйренем, сол жаққа школға түсем деп армандап өзімше дорамалар көріп, тілді үйреніп жүрем ғой. Вот сол 8-ші классты бітіріп 9-ші классқа өткен кезім болу керек. Бір күн соны үйреніп olsam, бір сілтеме шықты, яғни Қытайға оқуға түсу керек, осындай программа бар екен деп. Соның ішіне кіріп кеттім, вот миым сразу соған кетіп қалды ғой. Содан кейін сол 8-ші сыныптан кезінде мен уже өлең шығара бастаған едім, ақындық қасиетім бар. Жарыстарға да қатыстым, Ақтөбе республикалық жарыстарға. Содан кейін неге өзімді бір журналистикаға сынап көрмеске Қытайға барып деген бір ойым кетті. Арман ба, не? Арман деп те айтуға болмайды, просто бір мақсат, бір идея келді. Осыны просто документ тапсыра салғам. Одан кейін уже бір 15-20 күннен кейін сіз оқуға түстіңіз деген уже қағаз келіп тұр. Менде шок. Андай тот самый жұрттың баласы ғой. Просто тапсыра салғам, а тут оказалось, ну ладно, оқимын. Вот солай оқуға түсіп кеттім, содан кейін үйдегілерге айтып, журналистикаға кетсем, осындай деп түсіндірудің өзі қиын болды. Мен вообще журналистика не екенін де білген жоқпын, шыны керек. Типа мен ойладым, журналист деген теледидардың алдында отырып, говорящая голова дейміз ғой. Типа жаңалықтар таратады, сондай отыру керек деген секілді. Оказывается, осы Қытайда оқып, Қазақстанда оқып, қазір уже біліп жатырмын. Кәдімгідей журналистиканың саласы кең екенін, яғни көп түрлі тараптар, салалары бар екенін. Өзім қазір осы 3-ші курста Құдай қаласа аяқтаймыз осы семестрді. Журналистикада оқып жатырғаныма 6 жыл болады екен, Құдай қаласа. Öyle. Жалықпадың ба, Еспол, 6 жыл оқып? Қатты Әлі магистратура бар. Так, мен негізі журналистикаға бөлдер бар. Журналистикаға бір фильм көріп түскем. Негізі мен телевизорде шыққым келген жоқ, мен тілші болғым келген жоқ, өйткені шаблонды көрініп маған бәрі. Сосын қойшы, егер телевизорге шығатын болсам, журналист болмаймын деп жүрдім. Сөйтіп жүргенде бір сериал болатын, городские легенды дейтін, білмеймін, білесіңдер ма, білмейсіңдер ма, андай. Алматыдағы әртүрлі адамдардың өмірін көрсетеді, типа проблемаларын, оны. Сол жақта бір журналист бір ауылға репортаж жасауға барады. И сол жақта барады, неше түрлі андай қызықтар өтеді басында, әртүрлі адамдармен кездеседі, в общем. Маған қызықта, мысалы Алматыдан бір ауылға барады, машинамен жүреді, серуендеп, андай бір аяқтағы адамдардан әртүрлі. Сол процесс қызық болды, яғни кухнясы қызық болды маған. Сол үшін түстім. Білмеймін, андай исключение болған шығар, мен түскен кезде күткен жоқпын, маған телевизорды үйретеді деп. Мен сразу андай қалай бір жаққа шығып кету керек, қалай бір репортаж жасау керек, сол нәрсе маған қызық болды, сол үшін түстім. Өкінбеймін, ондай бір ойларда болған үшін. Жалпы солай. Батыл шешім деп ойлаймын. Жайған алып, көріп, қызығып түсе салу деген. Бірақ менің жағдайымда ол басқаша болды, өйткені мен білмеймін, араларынан ең журналистикаға дайын болған адам сияқтымын. Өйткені мен 7-ші сыныптан бастап четко білдім. Мен журналист болды. Және де менің жанымдағы адамдардың барлығы мені тек қана журналист ретінде көрді. Басқа мамандықты ойлана бастасам, деп кәдімгідей таңғалатын, қайда жоқ қойшы, саған жараспайды деп, саған журналистика ғана жарасады деп. Өйткені мүмкін мен барлық мектептің жаңағыдай концерттерін мен жүргізуші болғаннан кейін ба, мүмкін солай көрді барлығы. Өзіме сол ұнайтын. Сол үшін мен кәдімгідей сенімді болдым. Бірақ жаңағыдай Мадина айтпақшы, мен үшін журналистика ол мен телевизордың жаңағыдай жұлдызы болғым келді, мен жүргізуші болғым келді. Журналист ол жақсы сөйлей алу керек, әдемі болу керек деп ойладым. Бірақ қазір оқи келе
ол үлкен жауапкершілік екенін, оны қазір де осы видео барысында айтамыз, барлығын түсініп келіп, журналистиканың сан қырлы мамандық екенін де түсіндім. Мысалы, ол не обязательно, сен телевизорда шықпасаң, сен журналист емессің деген сөз емес. Керемет журналист болуы мүмкін, но в то же время анонимно болып қалуыңа да болады да, бір сондай бір қызық мамандық өзі. Сол үшін де шығар, мысалы, мен орамалды да ойланбай таға салдым. Өйткені мен бұл мамандықта орнымды міндетті түрде табам. Жай ғана теледидардан это что-то выше деп па, қалай айтады, сол. Енді қазір кешіресің Аружан, ау, бір нәрсе қоса кетсем бола ма? Жоқ, болмайды. Мен вообще журналистикаға байланысты, адамның өзі журналист болған кезде Шерлок Холмс бар ғой. Өзімізді кейбір кезде зерттеу журналистикасында жүріп, өзімізді Шерлок Холмс ретінде сезінеміз, әртүрлі бір қызық мәліметтерді зерттеп. Вообще журналистика саласына түскісі келетін адамдарға бір совет, өзім журналистикаға келуіме бір үлкен септігін тигізген. Пиноккио деген драма бар, журналистер туралы. Соны көргеннен кейін журналистикаға деген махаббатым ашылды. Керемет кино, если қызық болса қараңыздар. Енді мен қазір демонстрация экранын жасайын. Сен Заңғар маған қоғас бересің ба? Бердің ба? Дос бердім. Қазір біз YouTube-тан негізі ойнағанбыз, не айтсақ болады, андай бір структурасын жасап, сценарий құрып дайындалғымыз келді, бірақ ойландық, интернет и так олай ақпарат көп. Шығар енді YouTube-тың кезінде ондай болу керек, по-любому. Олардан қайталап не істейміз, егер біз айтқан әңгімелерім болса, және егер оларға мен келіспейтін болсақ, дәл соларды айта салайық, яғни тура соларға реакция түсірейік, рас өтірігін анықтайық деген сияқты бір шешімге келдік. Қазір неяқта біз 4 видеоны алып қараймыз. Көріп отырған. Қайсын көрейік? Ең көбін алайық та, біздің кішкене аздауын. Ең көбі деген пока мынау болып тұр қазір. Жоқ, несі қаралымы көп, бірақ... Ведь у тебя же есть желание, там, машину купить, квартиру, путешествовать. Есть крутая тема. Ты можешь покупать. Қайырлы күн, менің... YouTube өмірі бейчекемізді бетімізге басып отырады. Так, бұл Еңлік Әбдіқадыр деген... 7000 қаралымы бар екен. Еңлік Әбдіқадыр, бұл кісі, қателеспесем, уже журналистиканы бітірген ау деймін. Жарнама жайлы дейді, курстары бар екен. Видео 2018 жылғы екен. Біз бірінші курсқа түскен кездегі видео, Достарым, бүгін сіздерге журналистика бағыты бойынша біраз өзімнің кеңестерімді беруге асығып тұрмын. Журналист деген кім және нағыз журналистке қандай талаптар қажет? Ең бірінші журналистке керекті 4 критерий жайлы айтып берейін. Егер өзіңізді журналист есебінде сезініп, немесе сол мамандықты бітіріп, сол мамандыққа деген өзіңіздің сүйіспеншілігіңіз артып жүрген болса, сіз мына 4 қағиданы ескеруге міндеттісіз. Оның ең біріншісі жазу стилі. Яғни, сіз журналист болғыңыз келсе, журналистика мамандығын таңдасаңыз, ең алдымен жазып білу керектігін басты қағидаға ұстаныңыз. Неге десеңіз, жақсы сөйлеп білу мүмкін, бірақ ойын жеткізіп жаза алмауы мүмкін, адамдардың. Бірақ нағыз мықты журналист боламын деген адам, ол ең бірінші жазу стилін әдемілеп қалыптастырады. Так, вообще тоқтатасың. Негізі бұл андай өте қиын, жоқ, ашшы шындық шығар журналистердің, өткені шынымен де журналист болатын адам өлсін, андай тірілсін, әйтеуір мәтінмен жұмыс істеу керек, ол шындық. Мәтін по-любому алдыңыздан шығады, мақала түрінде болсын, сценарий түрінде болсын, тағы да пост түрінде болсын. Сіз андай әдемі болыңыз, жақсы сөйлеңіз, бәрібір текстпен жұмыс істеуіңіз керек. Бірақ жазып білуіңіз керек деп журналист айтпайтын сияқты, жаза білуіңіз керек деген сияқты бір кішкене айту керек еді. Калька десеш. Бірақ менің ойымша, мен байқадым, мысалы,
менде жазумен ешқандай проблема болған жоқ негізі университетке түскеннен бастап. Бірақ бірінші курста өте нашар жазатын группаластарым болды, бірақ қазір олар өте күшті жазады, керемет жазады. Сондықтан менің ойымша ол практиканың мәселесі, яғни қаншалықты көп жазған сайын, ол болады, қорқынышты емес. Қазір мектепте жүріп шығарма жаза алмасаңыз, бұл менің жаңағыдай карьерама балта шабылды деудің қажеті жоқ. Бұндай кеңестерден кейін барлық жерде практика жеңеді деп ойлаймын. Жазу почеркісі, қолтаңбасы ондай емес. Өзіндік айтатын ойын жіктеп, саралап, керемет сөз тіркесін қолданып. Мен айтқым келген. Негізі барлығы жазуға келіп тоқталып қалып жатыр ғой. Журналистика саласы өзі көптеген тармақтарға бөлінеді деп айтып кеттік қой. Мысалға, медиа саласында бір видеомонтажбен жұмыс жасайтын адамдар болатын болса, жазу ондай қатты маңызды деп ойламаймын ол кісілерге. Бірақ журналист ретінде бір редакцияда бір жерде жұмыс жасайтын болсаң, заңғар айтып кеткенде все равно мәтінмен жұмыс жасайсың. Маңызды дүниелердің бірі ғой. Бұл жаңағы журналистиканы саңғырлы деп жатырмыз ғой, мүмкін сондықтан да шығар. Мысалы, кейбіреулері фотожурналистикаға кетуі мүмкін. Және де оған жаңағыдай жазу керек емес болуы мүмкін. Бірақ фотожурналист бола тұра ол сторителлингтер түсіруі мүмкін, сол сияқты, заңғар айтқандай, менің ойымша бәрібір алдынан бір шығады. Все равно шығады. Жазу алдына керек. В жизни жүреді. Редакторлық жүйеден өткізіп, түзеп, реттеп, сіз оны жарыққа шығара аласыз. Жазу стиліңіз қалыптасқанша біраз уақыт өтуіңіз керек. Мақал мәтелдерді, жаңылтпаш, сөз жұмбақ, әртүрлі нақыл сөздер, қанат сөздер болмаса. Ал осы жерде айтып алыңдар, іштеріңдегі шығарып алыңдар. Журналист жақсы жағу үшін дейді. Мен 10-шы сыныпқа шейін қателеспесем физика, математикаға келген адамын, мақал мәтел қазақ тілі әдебиетіне вообще жоқ едім. Мен негізі ең үлкен қорқынышым да сол болды. Мақал мәтелдерді білмеймін, қызыл сөз деген менде жоқ. Мақаланы қалай жазамын деген кезде алдына күтіп алып қуантты. Жаным, саған мақал мәтел керек емес. Есегіл апай. Қуанып кеттім сол кезде, бірақ соған үйреніп қалған, соны дұрыс деп ойлайтын группаластарым болды, қатарластарым болды, оларға қиын болды, өйткені журналистер олар жаңағыдай мақал мәтел керек, қызыл сөз керек, ассалаумағалейкум деп сөйлеу керек деген сияқты бір шаблондар болды, қалыптасқан жалпы. Негізі олардың барлығы дұрыс емес, өйткені сіз әдебиетші емессіз, сіз жазушы емессіз, сіз ақпаратты айту үшін, қалай бар, қалай жоқ екенін айту үшін оны әдемілеп, мәнерлеп, сөз саптауға салып айтудың қажеті жоқ. Тек барды бар, жоқты жоқ деп түсінікті етіп айтуыңыз керек. Біз онлайн отырмыз, тағы да еске салам, менің артында балалар бар. Сол үшін ондай файлдар болады. Тағы айта кетейінші. Міне жаңа мақал мәтелге байланысты. Мысалы, менде өзім жаңағар физика, математикаға қызықсам, мен биология мен география саласында оқыған адам, өйткені мен хирургияға жүремін дедім ғой. Хирургия саласынан барамын деген себептен. Мен де мысалы мақал мәтелдерді көп білген жоқпын, бірақ әдебиет саласында бір өзінің біліктілігім болды. Мысалға заңғар айтып жатыр ғой, өмір мақал мәтел білмедім деген секілді. Қазіргі біздің группаның ішінде ең көп сөйлейтін адамдардың бірі. Яғни сөздің түбін сөйлетсек те болады. Кім, мен айтып жатсың ба? Иә, сен кім? Құлағым. Жақсы. Сіздің жоқ, жалпы негізі шынымен бүкіл ресейлік болсын, қазақстандық болсын, жалпы бүкіл сайттарға кіріп қараңыздар, мақал мәтелдер сіздер өте таппайсыздар, табатын шығарсыздар андай, білмеймін енді. Қазір медиалардың атын атағым келіп тұрған жоқ, бірақ бар. Елестетші, Медузаны мақалдатып отқан. Ең топовый ақпарат тарататын медиалардың ешқайсысы мақал мәтелмен жазбайды. Соны мән беріңіздер, реальностьтің сөйлей білу өнері, ол сізге туа бітті қабілет. Дұрыстар әдемі жазсаңыз, соншалықты дұрыс, нақты әрі дәл сөйлеп үйрену керексіз. Көпшілік алдында сөйлей білу өнері, ол сізге туа бітті қабілет немесе тағы да үйренген бір әдет есебінде келуі мүмкін. Біз қандай жағдайда үйренеміз? Біз қажеттіліктен үйренеміз. Кез келген нәрсені адамға қажет болған уақытта ол бірден бойына сіңіріп үйреніп алады. Бұл жерде дикцияны айтқан сияқты, нақты сөйлеп үйрену керек деген сияқты. Менің ойымша, егер де сенің бір нақты қалай айтса болады, жұмысың соған қатысты болса, енді сен жүргізуші болсаң, ол керек, ол дұрыс, дикцияң жақсы болу керек, ол
бұл жерде қарсыласатын ештеңесі де жоқ, бірақ жақсы журналист болу үшін нақты сөйлей алу керек деген ол дұрыс емес деп ойлаймын. Яғни саған оның қатысы болса жақсы, бірақ журналистерге көп жаңағыдай сұхбаттарды келісу керек болады, иә. Жаңағыдай бір нәрсені, бір ақпаратты алдырту керек болады, бірақ сондай кезде жаңағыдай әдепті, орынды, нақты сөйлеу ол міндетті. Бірақ менің ойымша ол кез келген адамда болу керек, яғни ол қоғамда болғаннан кейін әркім дұрыс сөйлей біле алу керек, ол бар. Бірақ яғни дикция жағына әдемі сөйлеу, жаңағыдай өзінің бір харизма, манераңды көрсету болса, ол тек қана менің ойымша радио журналистер болсын, тележүргізушілер болсын, соларға ғана қатысты нәрсе сияқты. Менің ойым. Жалпы журналистика ол жақсы сөйлеп, жақсы жазудан бастамайды. Ол жақсы сөйлеп, жақсы жазу тек қана құралдарда. Мысалға, мен қазір білетін және танитын журналистердің көбі біршамасы дейінші, көбі интроверттер, яғни көпшіліктің алдына қатысқысы келмейді. Олар яғни кәсіби тұрғыдан мысалға барып, митингілерге барып, апайлардың ортасына кіріп кетіп, сұхбат алуы мүмкін, бірақ көпшіліктің алдына шыққан кезде көбісі шыққысы келмейді. Өйткені жалпы оған байланбаған дегім келеді. Өйткені сөйлеу ол сізге мысалы керек емес көпшіліктің алдында сөйлеу. Көп жағдайда телевизорде жұмыс істемесеңіз, тағы да басқасы. Сол үшін бұл тек игеріп алуға болатын бір жай ғана soft skill да. Демек, сіз сөйлемес бұрын аудиторияның жас ерекшелігін анықтап алу керексіз. Қандай аудиторияға келіп отырсыз? Кімдердің алдында сөйлейін деп жатсыз? Жас ерекшеліктері қандай? Более коучтарға керек не сияқты, советтер. Кішкене бір не сияқты. Ораторское искусство ма бір бәле. Таным деңгейі. Жақсы жаздыңыз делік, әдемі сөйлепсіз, дұрыс киініпсіз, таза жүрсіз, кереметсіз. Бірақ дүниетаным деңгейіңіз қай сатыда екендігін нақты анықтап алыңыз, және де сол қаншалықты дамыған екендігіне мән беріңіз. Бұл жерде кругозорды айтып тұрған сияқты, мен оған толықтай келсем, егерде кругозорды айтқан болса, өйткені мен жаңа айттым ғой, 7-ші сыныптан бастап журналист болғым келді деп, содан бері менің папамның бір айтатын нәрсесі, кругозорың, дүниетанымың мықты болсын. Сен барлығынан хабардар болу керексің. Бүкіл нәрсенің по чуть-чуть дейді ғой, Біздің мысалы СДУ журналистика мектебінде де бір ұнайтыны сол, біз мысалы барлық салада, тіпті архитектураға дейін, антикалық дәуірге дейін барлығын медиа дизайнер ретінде де, фотожурналист, видеожурналист ретінде де барлығын көріп жатырмыз. Және де оны сабақтардың өзін айтпай қойын, лекцияда да бір талай нәрсе айтылады. Бұл біздің дүниетанымымыздың кеңеюіне үлкен бір себебін тигізіп жатыр. Септігін. Эрудиция по-любому керек. Эрудиция. Жақсы, келесі видеоға өте берейік, но соңғы несі талабы екен. Жалпы видео бітті ғой, негізі мына видеоны шынымды айтайын, журналистке қойылатын талап дегенге мүлде келмейтін сияқты атына, өткен өте бір үстіртін қараған. Неге? Бұлсыз болмайды деген сияқты. Сол үшін бұған сенбеңіздер. Бұл талаптар журналистке ғана емес, жалпы көпшіліктің алдында сөйлейтін, өзінің курсын сатқысы келетін адамдарға керек нәрсе болуы мүмкін. Более ораторный искусство керек. Для активных девушек Кодекс разработал новые прокладки Active. Алға каждый день. Сәлем достар, барлықтарымыз әлемде болып жатқан соңғы жаңалықтарды бірінші болып естігіміз келеді. Әлемде не болып жатқан жалпы соңғы жаңалықтарды біліп отырсаңыз, қасыңыздағы досыңызбен, қасыңыздағы адаммен талқылайтын мәселелер, талқылайтын тақырыптар өте көп болады. Сонымен бүгін біз ақпарат қызметінің басты мағлұмат беруші көзі, яғни журналистика және репортер мамандығы жайлы сөз қозғайтын боламыз. Мерзімді басып шығару дегеніміз, яғни печать, ол баспа жұмысы. Яғни бұл жерде бізде журналдар немесе газеттерді айтсақ болады. Радио журналистика бағыты. Бұл атайтып тұрғандай радиода қызмет жасайды, яғни көптеген елде болып жатқан, мемлекетте, әлемде болып жатқан жаңалықтарды осы радио арналары арқылы сізге жеткізеді. Келесі бағыты бұл бізде тележурналистика, яғни барлығымыз білеміз. Талаптарды деп есептейік. Репортер, ол журналист ретінде дәл сол орынға, дәл сол жерге шұғыл барып,
дер кезінде барып сол жайлы нақты ақпаратты халыққа дұрыс жөнді ақпаратпен бөлісу керек. Енді біз қазір журналистика мамандығының оң жақтары және теріс жақтары жайлы айта кетейік. Міне оң жақтары теріс ең алғашқы плюстері ол қызықты және шығармашылық жұмыс. Журналистер үнемі қызықты адамдармен араласады. Елде және өзге де мемлекеттерге көп саяхаттайды. Белсенді, салауатты өмір салтын жүргізеді. Әрқашан жаңалықтардың, әрқашан жаңа оқиғалардың арасында жүреді. Көптеген журналистер өзінің карьерасының соңында танымал адамдарға айналады. Енді теріс жақтарына келетін болса. Кейбіреулер Қызықты және шығармашылық жұмыс дегені рас, иә. Өйткені біз жай ғана оқып жүрсек те, біраз нәрсе, біраз жерді көрдік деп па, қалада болсын. Жақсы, жолдастар, сіздерді бір бөлейінші. Біздің 7 минутымыз бар екен. Уақыт критерийі бойынша, сондықтан тез айтып, 4 емес 3 видео көрейік. Келесі видеоны келесі видеоға қалдырайық, келесі шығарылымымызға қалдырайық. Жақсы, не ғой? Мына жақта талаптар кішкене жаңағы сіздер дер кезінде бір жерге баруыңыз керек деген нәрселер уже мен 2000 жылдардың басы, 90 жылдардағы талаптар сияқты. Интернет жоқ кезде бір оқиға болады, резко баруың керек деген сияқты. Қазір негізі тек қана дер кезінде телеграмды ашып қалсаң болды. Яғни біреу көріп қалаттар, Криспи деген сияқты бір жерлерде тұрады ол видеолар. Яғни қазір барлығы репортер, барлығы нәрсе кім жаңағы Блогер. Барлығы блогер, бәрінің телефон бар, бәрі көре алады. Қазір бір жаққа барудың қажеті жоқ, тек қана ол нәрсені тездетіп саралап, тездетіп дұрыс тексеріп, нәрсе шын ба, өтірік па, солай ақпарат берген. Журналистер өзінің карьерасының соңында танымал адамдарға айналады. Енді теріс жақтарына келетін болсақ, ол нормаланбаған жұмыстарды керек. Яғни бұл шығуға жетіп. иттерге жатқан сияқты, сіздер журналист болсаңыздар, сіздер міндетті. Жоқ, типа андай ғой. Яғни бұл адамды төзімді болу. Негізі журналистің мақсаты танымал болу емес, сол нәрсені ақпарат жіберді. Және тағы бір ақпарат. Осы жерде шығу деп тұр. бәріміз бір жаңағыдай журналистің действительно талаптарын айтып жіберейікші. Мен бастайын, ол бейтараптылық, яғни сенің нәсілің, жынысың, дінің, ұлттың ештеңең болмау керек. Сен жаңағыдай бізге айтқандай кірпішсің, яғни біздің ешқандай сезіміміз де болмау керек. Біз қалай бар, солай жеткізушіміз. Келесі заңғар, тағы да бір тез. Так, журналистика ол мамандық емес, менше не дейді ғой? Призвание ма? Жалпы ол адамның өзінің ішкі бір моральдық түбінде жатқан нәрсе. Сіз ақиқатты білуіңіз керек, ол нәрсені түсінуіңіз керек, және оған аудиторияны сүйрей біліп, оны дарыта білуіңіз керек. Мақсат сол, ол бір немес. Секретін трамплин емес, короче. Ол призвание. Тез. Супермен емес керек. 5 минут. Мен айтайын ба? Так, жалпы журналист деген, ол журналист негізі ақпарат тарату барысында сен бірінші ойлауың керек. Мен бұл ақпарат арқылы халыққа қанша көмектесе аламын, қандай пайда әкеле аламын деп, тек қана шынайы ақпараттар тарату білу керек. Және де біреудің айтуымен жүрмеу керек, яғни сен мынандай ақпаратты тарату керек деген сияқты. Халыққа қаншалықты пайдалы болады, қаншалықты көмек бере аласың, соншалықты ақпарат тарату керек журналист. Так, мен тағы қоса кетейін. Мына бейтараптылық туралы айтылып кетті ғой. Мысалға көптеген журналистерде бізде көптеген ошибка жіберіп жатады. Біреуден сұхбат алған кезде ток-шоуларда екі команда болсын, сол кезде әрқайсысы команданың ойын білуге асықпайды. Яғни бір тарапқа ғана басым бөліктегі идеяны беріп жібереді, яғни сол тараптың ойын қолдап кетеді. Ал журналистикада бұл дұрыс емес дүние. Яғни екі тараптың да ойын пікірін бірдей меңгеріп, бірдей ақпарат беру керек. Жақсы, келесі видеоны көрейік енді, Мына видео енді ойбай құрсын керек. Басқа мәселе болса, маған емес, келесі еске барамыз. Мен сіздің шығармаларыңызды, барлық бағдарламаларыңызды үзбей көремін. Қарындас, рахмет едім, бірақ мен қазір қолым босамай тұр, түсініңізші. Сіз менің шығармамды оқып көріңізші. Негізі? Короче, мынау түсініксіз не видео екені, әйтеуір мына жақты көргім келіп тұр. Көрсеткім келіп тұр.
6 жыл бұрын түсірілген. 7 жыл бұрын. Қорқпа. Иә, керемет. Қазір мынандай видеоны тіпті ютубта аға ұялмайсыз ба, сіздің әйеліңіз бар ғой, адамсыз Ой, ғой. қарындас, осындай адамыз қой. Кім еді есіміңіз сіздің? Бұл жерде 13 KZ каналы ма, не бұл? Соның ұжымы деп ойлаймын, енді басқа кім түсіп жатыр, бірақ... Жоқ, логосы тұр ғой мына жерде. Бұл ютуб. Наемные актеры. 13 KZ-тің. Что за харасмент? Что за... Бұл қандай посыл, не айтқысы келді журналистер? Бұл видеоның соңына дейін көрсе, негізі бәрібір түсініксіз, сондықтан бұны көрмеңіздер деп. Нету смысла дальше смотреть. Жалпы елестетіп 11-ші сыныпта кішкентай бала, кішкентай ойланып жүрген бала осындай видеоны көреді. Өте қайғылы ғой. Қандай, вывод жасағысы келеді. Жақсы, мен мына жерге... Бірақ 6 жыл бұрын, шүкір оған деп. 7 жыл бұрын. Мына жаққа жазайын, қазір біздің... Қалай? Выводты, яғни бірінші журналист қандай болу керек? Журналист деген кім? Соны жазу керек. Журналист деген кім? Журналист деген кім? Яғни кім? Журналист деген жаңағы жо деген неде парақшада негізі дұрыс айттым, ол ақпарат тарататын адам ең бірінші кезекте. Және оның мақсаты да сол, бейтарап ақпарат тарату, халыққа пайдалы болатын ақпарат тарату, және минус мақсаты кім емес дегенде. Ол танымал адам емес, ол селебрити емес, ол жұлдыз емес. Оның орны телевизорде емес. Жай ғана қоғамға пайдасы тек телевизорде емес. Сосын? Журналист таңдағанда нені ескеру? Жалпы біз оқушыларға ғой арнаватқанбыз. Журналисті таңдағанда нені ескеру керек? Егер сіз телевизорге шыққыңыз келсе, жоқ, онда жай ғана бір курс оқып алыңыз, журналистің ораторлық искусство деген бір курстарды оқып алыңыз. Журналист болғыңыз шынымен келсе, онда бір ойлану керек, қоғамның қандай проблемалары бар, мен ол проблемаларды қалай шешуге көмектесе аламын, мен қандай кімнің үнін шықпай жатыр, мен кімдердің үнін естірте аламын деген сияқты бір ниет болу керек мамандықты таңдау үшін.